Жауыңа қарыз берсең, дос табасың. Досыңа қарыз берсең, доссыз қаласың. Алғанда сенің ақшаңды алады, қайтарғанда өз ақшасын қайтарады. Досыңа қарыз берсең, достан да, ақшадан да айырыласың. Қарызды тек пессимистерден алу керек. Олар ақшалары қайтпайтынын алдын ала біледі. Мойныңа қарыз қарғыбауын тағып алғаннан ауыр нәрсе жоқ. Егер сіз банкіге 1000 фунт қарыз болсаңыз, бұл сіздің проблемаңыз. Егер қарызыңыз миллион болса, бұл олардың проблемасы. Денсаулығы жақсы, қарызы жоқ, ары таза адамнан артық бақытты жан жоқ. Ақша болмайынша, оны ешқашан жаратушы болма. Жаңадан қарыз алу ескі қарызды өтеудің дұрыс әдісі емес. Қарызға сүйенген үй тіршілігінде еркіндік те, сұлулық та болмайды. Қарыз беруші мен алушының арасында болған қателік, және бұл үшін екеуі де қиналуы керек. Қарыз көгеруі мүмкін, бірақ ол ешқашан шіремейді. Қарыздың кесірінен екі адамның ұйқысы бұзылады. Қарыз аларда қалай төлеріңді ойла. Және бір бақытым бар өлең деген, жерімде биіктетер төмен деген, осында қарызым да төленбеген, осында қызығым да көрем деген. Әзіл айту мен қарыз алу кенет болу керек. Мен Филиппке өмір сүргеніме, ал Аристотельге лайықты өмір сүргеніме қарыздармын. Қарызынан бір тиын иесіне қайтару көп алтын садақа беруден де жақсы. Өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамшылықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Досыңа достық қарыз іс. Қарызды қайтару парыз. Қарыз алғанның есі кетер, қарыз бергеннің несі кетер. Қарыз кешіксе, қадам бітер. Бұл мақал қарыз кешіксе, иесі табанынан таусылады деп ескертеді. Демек, әрқандай істе сақ болған жөн. Алушы арыстан, беруші тышқан. Қарызын талап етуші адам құдды арыстанға, ал төлем төлеші кембағал қорыққаннан тышқанға ұқсап кетеді. Бұл мақал дәл соларға арнап айтылады. 3 рет депутат болсаң да, халықтың қарызынан құтыла алмайсың. Мойнындағы қарыздан қой да өледі. 2 аяққа қарызданып, тағы 2 аяқ жалғады. Қарыз алдың, қайғы алдың. Қарыз беру уайым емес, қайтарып алып уайым. Өсімге алған қарыздан қампаймдайды қарының. Жаманнан бей қойма, кесім салады. Залымнан қарыз алма, өсім алады. Жаңа байғаннан қарыз алма. Қасқыр қарызын терісімен төлейді. Қарыз қатынас бұзады. Жиеннің алғаны парыз, жезденің алғаны қарыз. Көшуден бұрын керуен басыңды сайла, қарыз алудан бұрын береріңді ойла. Досқа ауырлығыңды салма, достан қарыз алма. Қарыз қайтарумен ғанибет. Қадіріңді білгің келсе, көршіңнен қарыз сұра. Қарызды берген батыр емес, алған батыр. Берген қарыз бедел өсіреді, қайтқан қарыз мерей өсіреді.